Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен балықтан өте дәмді шұжықтар дайындайтын боламыз, яғни сосиски. Ең алдымен балығымызды осылай ұсақтап алатын боламыз. Сіздер мясорубкадан өткізіп алсаңыздар болады. Өздеріңіз қалаған, ұнатқан балықтарыңызды пайдалансаңыздар болады. Мен осындай қызыл балықты пайдаландым. Фаршымызға сәл тұз және прованский трава приправасын қосатын боламыз. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңызға қарай дәмдеуіштер қосып жасай берсеңіздер болады. Фаршымыз дайын болды. Ендігі кезекте бізге осындай рукав қажет болады. Мен осындай метровый, яғни метрлік рукав пайдаланатын боламын. Кішкенесін осылай бөліп аламыз және екі шетін осылай пышақпен тіліп, кішірек бөліктерге бөліп, дайындап алатын боламыз. Бәрін осылай дайындап алдық. Енді фаршымызды осы рукавқа салып, ұзыншақ сосиска сияқты жасап алатын боламыз. Осылай кішкене ары-бері дөңгелетіп, осындай формаға келтіріп аламыз. Өстіп, рукавқа орап, екі шетін жіппен байлайтын боламыз. Конфет сияқты екі шетін осылай байлап аламыз. Сіздерде рукав болмаса, пищевая пленкаға орап, мантаваркада дайындасаңыздар болады. Рукавқа дайындасаңыздар, яғни рукавқа орап жасасаңыздар, духовкада да пісіре берсеңіздер болады. Осылай екі шетін байлап аламыз. Қалғандарында дәл осылай жасап дайындап аламыз. Осы фарштан 10 дана, яғни 10 штук сосиски шықты. Сіздер сәл кішірек қылып, көбірек жасасаңыздар болады. Духовкада 15-20 минут пісіріп аламыз. Піскен балықтарымызды осылай бір шетін кесіп, шығарып аламыз. Табамызға сәл сұйық май құйып майлап, осылай сосискаларымызды екі жағын қызартып, қуырып аламыз. Осындай табада қуырып алсаңыздар, сосискаларыңыздың, яғни шұжықтарыңыздың түрі ерекше әдемі болып шығады. Бір жақ қуырылған соң, екінші жағын осылай аударып, қуырып аламыз. Шұжықтарымыз дайын болды. Дайын болған шұжықтарыңызды өздеріңіздің фантазияларыңызға қарай әдемілеп дастарханға қойсаңыздар болады. Дайындап көруге кеңес беремін. Сіздерге жанұяларыңызға, бала-шағаңызға, қонақтарыңызға міндетті түрде ұнайтын болады. Менің арнамда бұдан да басқа сиыр етінен және тауық етінен өте дәмді шұжықтардың рецептері бар. Астына описанияға ссылка қалдырып кетем. Өтіп көрсеңіздер болады. Көріп тамашалағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.